кеткен тоңуштар да бар. Мисалга биздин келеси кейипкерimiz Казактан чыккан жекпе-жек өнөрүнөн анау әлемдеги эң беделди UFC дейтин уюм бар, соган чыккан казак жигити. Улардык назары эмес. Ол туралы сюжет көремиз экранга көрүңүздөр. Бирок ол жигитти ардактын өзү алып келди. Жумабек Турсун Қазақ спорты тарихында аты қалатын азамат. 1986 жылы Қытай Халық Республикасы, Іле Қазақ автономиялық облысында дүниеге келген қандасымыз спортта Айбарлы Жолбарыс деген лақапатпен белгілі. Ес білгелі спортпен шұғылданып, бокс пен күрестің қыр-сырын жетік меңгерді. Одан кейін ережесіз жекпе-жекпен шұғылданып, 25 кездесудің барлығын жеңіспен аяқтады. Қазір Жумабек Қазақтың арасынан тұңғыш болып, әлемге әйгілі UFC ұйымына мүше болып отыр. UFC спорттың аралас жекпе-жек түрімен айналысатындардың басын біріктіретін америкалық ұйым. Мұнда сайыс 8 бұрышты жабық тордың ішінде өтеді. Қазір UFC тұжырымы бойынша әлемнің тіл мықтылары күш сынасады. Қарсыластар осал емес, шетінен сен тұр мен атайын дейтін күштілер. Сондықтан болар Айбарлы Жолбарыс алғашқы жекпе-жегінде жеңіліс тауыпты. Қазір есе қайтару үшін жанталасып дайындалуда. Тұңғыш деген абыройлы атты ақтауға бар күшін салмақ. UFC'ге шыққан қазақтың алғашқы Айбарлы Арыстаны бүгін бізде қонақта. Қарсы алыңыздар. Қалай айтамыз? Жақсы. Көрерлер. Арыстан десе, арыстанға ұқсайтын секілді. Жаннан қарас, жаннан камераға ұлай. Келеді бір жер ардақ, иә? Келеді. А батыр, жекпе-жекке қалай келіп жүрсің? Құлақ дейтін мынау. Шамасы күрестен бастағансың. Иә, иә, күрестен. Неше жастан? 17 жасымнан бастадым. Күреске. Күресті 17 жастан? Жай емес пе? Біздің балалар бірінші, екінші сыныптан барып жүр ғой. Енді біз мектеп оқыдық, мектепті аяқтағаннан кейін бардық қой. Соған қарамай сондай? Мен... Күрес? Кішкентайымыздан енді талант бар, сол жүгіруде, футбол теуіп жүргеніміз. Кейін күреске өзім қызықтым, содан қатынасып кеттім. Қай жеріне дейін жеттің? Күресте енді алла қаласа азиялық жарыстарға қатынастым, Қытай елінде орын алып отырдым. 1,5 миллиард адамның ішінен орын алып отырсаң жаман емес екен онда. Жекпе-жекке қалай келдің? Жекпе-жекке енді сол күресте жүріп көптеген интернеттен осы жарыстарды көріп, одан ардақ назар ағаларымыздың жарысын көріп, маған да бір сенім келді. Осы кісілер ұқсап шықсақ деген сеніммен жоғарылап, соған өтуге дайындалып, жекпе-жекке кіріп кеттім. Кіріп кеттің. UFC-ға шыққан ең алғаш қазақсың. Иә. Қуанамын енді бізде қазақтың балаларының шыққанына. Қалай, бірінші жекпе-жектен бірақ әйтеуір қорқатын нәрсе емес? Жоқ. Солай ғой? Дұрыс. Жеңеміз ғой? Енді қайта жығылған жерден жұдырықтай тұр дейді ғой. Иә. Әлі әлемді бойсындыруға тырысайын деп тұрмын. Үйленгенсің? Иә. Қазақстанның азаматтығын алады деді ғой, келеді деді ғой сен. Иә, Құдай қаласа өтеміз. Семьямды жасап жатырмын да, осы жаққа өткізуге. Осында өткенде сен туралы алғаш рет ардақ ағаң айтты. Ардақ ағаң айтты, осында қазақтың бір жақсы азаматы бар. Ел жұрт көрсін, танысын, білсін деді. Сосын біз осы тұңғыштар туралы хабар жасап жатырек. Сол қуана-қуана келістік. Мынау бүкіл ел жұртын көріп отыр өзіңді. Саған сенім артады. Біз қандай да бір мықты жігіт болатын болса, елінің намысын көтерем дейтін болса, туын биікте желбіретем дейтін болса, оған бәрімізде сол дем беріп, қолдау көрсетуге дайын осы ел жұртың. Саған сәт сапар.
Ardak, bu batırdı kaydan tavuk olmuşsun? Мен айтып берейін, Жұмабек қазақта жаңа 1,5 миллиард Қытайдың ішінен жарып шыққан қазақтың батыры. Неге сол 1,5 миллиард Қытайдың ішінен UFC тұжырымына бірде бір Қытайдың баласы бір кірмей, қазақтың баласы кіреді? Бұл Жұмабек батыр қазақтың рухын самау 1,5 миллиард Қытайдың ішінде жүрсе де қазақтың кім екенін танытып жүрген батыр азамат. Жұмабек бірінші жекпе-жегін сәтсіз болған себебі аға ол жерде Жұмабек 1,5 жыл бойы жаңағы өзі бұрын Руф деген тұжырымдарда, Қытайдың көптеген тұжырымдарында чемпион болған, 27 жекпе-жек өткізіп бәрін жеңген бұл жігіт. Одан кейін барып жаңағы ол жерде келісім шарттар болған, соған байланысты 1,5 жыл сот болды. Одан кейін барып соттан жібермей Жұмабекті тек қана UFC-дің жарысына 20 күн қалған кезде ғана соттан жеңіп шығып Жұмабекті Тайландқа жібереді да 20 күн ғана дайындалып сол дайындығымен келіп жаңағы үш раунд текетірес болды. Мен өзім Макао қаласына барып, осы жақтан бауырларымды барып, жанкүйерлік таныттық. Текетірес болды, тепе-тең болды былайша айтқанда, бірақ ұпай санымен жаңағы өзінің филиппиндік қарсыласына берді. Бұл бір. Екіншіден Жұмабек өзінің салмағына шыққан жоқ, 66 килограмм дәрежесіне шықты үлкен салмаққа. А Жұмабек өзі өнер көрсетіп жүрген салмағы жаңағы 61 келі. Енді Жұмабекті біз сол кезде елге шақырдық, бұрыннан білеміз, интернеттен көреміз, қазақ халқының мақтанышы ретінде. Мысалы танимыз ғой, қай жерде қандай бала шығып жатыр кезінде Қанат Исламды білсек, бүгін енді қанаттың артынан еріп жатқан осы Жұмабектер. Жұмабек енді елге келіп, бізде дайындал, осы жақта қазақтың тамағы мықты, қазғартаны жеп, қымыз бен шұбатты ішіп, біз тәжірибемізді бөлісейік, тауға жүгірейік деп осы Жұмабекті елге шақырттық. Мінекі екі апта болды осында дайындалып жатыр. Кейін келесі жарысы Американың Лас-Вегас қаласында өзінің 61 келі дәрежесінде Жұмабек өзінің қарсыласымен кездеседі. Бұл Жұмабек UFC-ге жаңағы 4 кездесуге келісім шартқа қол қойған. Алла бұйырса, алдағы уақытта бәрін жеңіп осы UFC-де тұңғыш қазақ ретінде алтын белбеуді елге алып келеді деген ойдамыз. Және Жұмабекті біз болашақта осы қазақ елінің атынан шығатын азамат ретінде елге қайтарамыз. Және Жұмабектің артынан мысалы қаншама азаматтар UFC-ге кіру керек. Мысалы Жұмабек ол мұжарғыш кеме сияқты жарып өтсе, артынан біз бар, біздің артынан өскен інілеріміз бар, бәрі UFC-ге кіріп ертең елді танытып атса, бұл қазақ халқы үшін үлкен мақтаныш деп ойлаймын. Рахмет. Бұлар елдің баласы, бірін бірі батыр дейді. Шын мәнінде осындай бауырларыңызды өздерің қастарыңызға тартып, қолдап, қолпаштап демеп жүргендеріңіз, азаматтықтарыңыз шында да ең алғашқы тұңғыштарға ғана қиын. Ал одан кейін бұның ізін басқан, бұның соңынан жүретін қазақтың жігіттері UFC-де әл талай асыр салады, жеңіске жетеді деп сенеміз. Құралай Заманбек қызы Нұрқаділова, қазақстандық дизайнер, суретші, стилист, Құралай сән үйінің басшысы, Қазақстан Республикасының ұлттық сән палатасының атқарушы директоры. Жалпы Құралайды біз ел жұрт сол сыртқа осы сән үлгісін шығарудағы қазақтың тұңғыш дизайнерлерінің бірі деп есептейді. Солай ғой? Иә. Бар сондай. Сіз осындай қадамға қалай бардыңыз? Міндетті түрде, жоспарлы түрде бардыңыз ба? Жоқ. Мен өзім 15 жастан бастап өзім жұмыс істедім. Кім болып мен жұмыс істемедім. Елдің бәрі қазір эфирден көріп отырады да, сол кездегі қоғам қайраткері, білікті басшының қызы кім болып жұмыс жасама дегенге онша сенімділікпен қарамайды. Менің әкем әкім болып сол кезде істеді. Біздің үйінде ешқашан әкем там авторитетімен біз жүрген жоқпыз. Ол айтқан, өзің өмірін, өзің жұмысын бәрін өзіңдерің табасыңдар. Солай бізде үйде солай көп сөйлестік сол туралы. Бұл шынында да керемет ереже. Әркім өз еңбегімен табысқа да жеңіске де жету керек. Иә. Сол иә, мен де енді соны қазір жақсы түсінемін. Мынаны қараңызшы, көп біздің тігіншілік біздің қыздардың бойында бар. Көбісінде бар, иә? Бірақ дәл осы сізді көретте елдің көбі сөйлейді. Мүмкін жаңағы осындай болған соң шықты, фамилиясы Нұрқаділова болған соң шықты деп ойлайды. Бірақ мен сізді арнайы шақырттық, сізді да сіз өз еңбегіңізбен, өзіңіз жаңағы барлығын ұйымдастыра отырып осы деңгейге шықтыңыз.
siz şekilde тигинчи болам, мыкты дизайнер болам дейтин кыздарга кандай кеңеш берер эдиңиз? 10% пайыз талант, 9% 90% жумуш. 10% пайыз энди талант болса, чыгалат. Суган дия чыгалат. Биз сизди чакыргандагы тагы бир оюбуз, Кудай буйрса, эртеңки күнү мына бауырыңыз Жумабек UFC'да кадимгидей керемет казактын атынан чыгады. Son bir ana tipte akır ayağı şortu kiyimi bolsa da bir erekşe örnekpen jasalsa sonu Kuralay sen üyü tükse kazaktık ekenini bilinip tursa dedik. Siz sonu jasap beresiz be? Endi arine jasay alamız. Ya? Kelsin bizge. Kuralay beyime rahmet. Bu yerde UFC ol elinde öte mıkta damıgan. Қазір әлем жақсы білет. Мысалы, Nike фирмасының өзі UFC-дің чемпиондарына ондаған миллион доллар төлеп, бір жылға жаңа өзінің Nike деген жазуды алып шығады. Сондағы бұл UFC-дің жаңа атағының дардайлығы. Сонда әпкеміз Жұмабекке бір қазақтың шапанын тігіп ататын болса, бұл біз үшін де, Жұмабек үшін де үлкен. Шыққан сайын. Шыққан сайын кім шығатын болады. Мынау Жұмабек қазақтың батыры, ал оның шапанын тіккен Құралай сәрие деп. Және айтуға оңайды бәрі көреді. Қазақстанда қаншама қазыналы қарттар, әжелер бар. Осы шапанмен ертең Жұмабек шыққан кезде бәріміз тілеуін тілеп, тақымымызды қысып атасын беріп отырамыз. Рахмет. Біздің ортамызда Еркін Төлендиев отыр. Бұл кісі ұстаз болып мектепте істейді, белгілі ұстаз, республикамызға танымал ұстаз. Мынаны айтыңызшы, Ереке. Біз осы ұстаздар туралы, осы тұңғыштар туралы білмейтін себебіміз бірден бірі, осы мектеп оқулықтарына оның көптеп енгізілмегендіктен. Солай ғой. Мысалға біз балаларды, қазір осында отырған жастарды кінәлай алмаймыз. Сен Қазақстан шыққан тұңғыш кино актерді танымайсың, сен Қазақстан шыққан тұңғыш көлік жүргізушісін білмейсің дегендей. Және ол бір жүйеге келмегендіктен. Сіздер балаларға тұңғыштар туралы не айтасыздар? Енді бұл жалпы қазақтың тұңғыштары туралы мектеп бағдарламасы енбеген. Мысалы, 5-ші класс салатын болсақ, қазақ тілі 5 сағат, әдебиет 3 сағат. Соның іштерін ендеген, бұның ішіне енді енгізу мүмкін сәл қиындау шығар. Бірақ осындай пәннен бөлек сынып сағаттары деген болады. Мүмкін осындай жерлерге енгізіп, қазақтың жалпы тұңғыштары туралы айтатын болса, бұл есте қалатын шығар. Бұл біздің көп нәрсе есімізде қалатыны, осы мектепте алған нәрсеміз көп несіне қалады. Біздің мынау қазіргі мен осы заманда қазір техниканың барлық жүйенің дамыған заманда осындай мен тұңғыш қазақтың спортшылары, осындай диаз дизайнерлерінің бәрін біз есте қалдыра аламыз, телевизордан көре аламыз, барлық нәрседен көреміз. Ал енді мына біздің соны қиын заманның кезінде сонда ерлік жасаған біздің қазақтың тұңғыштары ұмытылып бара жатқаны әрине қабырғамыз қайыстыратыны рас. Сондықтан да осы мен ойлаймын кішкене мектеп қабырғаларына мүмкін жоғары оқу орындарына колледждерге кішкене іш болмаса бір екі сағаттан енгізсе мүмкін есе болып тұратын шығар деп ойлаймын. Мен де мектепте 32 жыл мұғалім болғам. Мектеп директоры болдым, оқу сыны меңгерушісі болдым. Мектепте мынау тәрбие сағаттары өтеді. Осы кезде мынау мынандай оқулықтар жоқ. Кітапта бар оқулықтар қысқа-қысқа, әгі жүйелеп жазылған жоқ. Сондықтан да балалардың, оқушылардың мына миында қалыптасып қалмайтыны сондықтан. Сондықтан ойлаймын, мына мысалы жаңа өзіңіз айтқандай, мына тұңғыштар шығарып жатырмыз ғой. Соны кәдімгідей әдемілеп тұрып, жаңағы кемшілік жерлерін орнына қойып, кәдімгідей мына білім министрлігіне айтып тұрып, соларға шығар қолға алса деп ойлаймын. Білім министрлігі қолға алатын шығар деп ойлаймыз. Мына жаңағы көрсеткен сюжетте кім Қойлыбай ағамызды. Мысалы қасындағы әріптестері бірге жұмыс істеген кісілер Коля деп кеткен. Соның есебінен мысалы үшін титрға Николай деп кетті ол кісі. Мысалы үшін осындайдың нәрсесі мысалы жаңа көшенің аты беріліп жатыр сол кісілерге. Сіздердің денелеріңіз беріліп жатыр. Осының барлығы насихаттың дұрыс жүрмегендігінен мектеп бағдарламасы сәл де болса да енгізсе біліп жатармыз. Әзір біздің мектебімізде көп әлі. Кеңес кезінде бұл барлық мектептерде өлке тану деген сондай бір тәрбие бағыттың бір бөлігі болған. Ол қазірде енді өткізіліп жатыр әрбір мектепте. Сол
Tunguştar, ülke tanu, sonda osu iki tağırıp dalsanız, benimşe öte dürüst olur. Rahmet. Sonundan izleyişçisi özleriniz var eken sizler. Nasihat jürgüzü grup dep oylaym men. Son nasihat jasap jatırmız o endi. Men akam siyaqti sobır bolup bir tavuqtu baspay ötse ömür boyu. Hazır. Bir tavuqtu baspay ötüp pa? Vallahi Allah saqlasın. Baspay yok. Absolutno. Birin çıqqan maşinalar 60-qa din tartqan qoy. Bu kişilerde 40-qa yürütken. Onda bizden mına İçki İşler Ministerliğine arnayı sıylık tağayındau kerek. Eşkanday tärtip buzbaytın jürgüzüşüge ya olsa sizlerden atalarınızdan atında sıylığı beri kerek. Bäri hazır. Birinci şopır bolgan. Eşkanday avariyasız mağa. Hazırgılardın bäri ona skorostnoy rejimden katta bari. Ömürimde eki arman bolgan. Birevi osı Kazaktın atın dünyaga tanıtu. Namısın ustap bos körsötüdün Kazaktın kanday ulut eken atabamızdın kanday bolatın. Екінші арманым осы Алматы қаласына бір келу, қазақ еліне бір өту болатын. Ол 20 жылдық арманым іске асты деп ойлаймын. Кішкентайымнан армандадым, көп деген кісілердің әнін естідім. Мысалы, Алтынбек Қоразбек, ана Мейрамбек әнші ағамыздың ұстазы, сол кісілердің Алматын деген әнін естіп, сол кезде тәсірленгем, қашан бір Алматыны көреді екем деп. Алматыға келгенде әсерің қандай болды? Sonday jaqsi asiresi ana tamojindan ötken kezde sonday bir kökürüm kerilip biraz bir keng tınıs alganday boldum bir qısıl jürgen jerden keng jerge çıqqanday boldum. Qazaqtın tunguştarı az emes. Bugün biz sol tunguştardın içindegi sanawlı adamdardı gana söz ettik. Tunguş degen sözde köp salmaq ayrıqşa tarih jatqanday. Olay bolsa tarihimizdi tunguştarımızda umutpayık, nasihattayık, onlar turalı ən ölen jazıp, kitap şıxarıp, kino tüsürek, okuluklarga yengizek. Seniñizder, onlar oğan əbden layık. Aytuğa oñay, aman sağ bolıñızdar.